Сайрам аудан мешітінің имамдары, еріктілері, Жәннатул Фирдаус қоры бәрі бірігіп үлкен жақсы іс-шара жасап жатқан екен. Жалпы кімнің Аллаға жақын екендігін біз білмейміз. Бұл менің пешенеме жазған осы ғой деп зағиптығына мойын ұсынып, Аллаға тәуекел етіп құлшылықта болған адамдарға көмек беру қайта керісінше үлкен әжір сауаптардан иншалла. Системдерге Жапабаев Мақсұт. Бұлар да шынап келгенде бұдан байып қалмайды, барып көңіл бөліп, мына аға мынау сіздерге деп, соның өзіне олар марқайып, осы өмірден, мына қоғамнан бөлініп қалмағанын сезінеді. Жиырма жыл болды көз көрмей қалды. Шу енді мені қолымда отырып тойды. Кім тұрады екен бұл кісілер? Оларда бір кемпірі бар. Жүрекке де операция істеген. Көзім көрмейді ол бір тағы да. Мен осы жерде жатырмын екен. Алқым осы төсекте жатып жатқан атамызға Аллахым өзі күш қуат бер. Осы атамызға қызмет жасап жүрген апамызға, бала шағасына Аллахым екі өмірлерінің бақытын бере бер. Аллахым жақсылық келсін, Аллахым.